Биыл 1-ші қыркүйектен бастап, үй жануарларын есепке алу енгізілмек. Жануарларға жауапкершілікпен қарау заңына сәйкес, үй жануарларына чип салу немесе есепке қою міндетті болмақ. Егер бұған дейін елімізде үй жануарларын чиптеу ерікті түрде жүргізілсе, 1-ші қыркүйектен бастап есепке қою міндеттелмек. Чиптеу құны 4500 теңгені құрайды, ал халықтың әлеуметтік осал топтарына бұл қызмет тегін негізде көрсетілмек. Чиптеу туралы барлық мәлімет таңба бірыңғай базасына енгізіледі. Данная, то есть информационная система таңба. Таңба ақпараттық жүйесі Еңбек министрлігінің базасымен біріктірілген. Онда жануарлардың иесі халықтың әлеуметтік осал топтарына жатқызылатыны көрсетіледі. Үй жануарларын есепке алмағаны үшін жеке тұлғалар 10 айлық есеп көрсеткіші, заңды тұлғаларға 30 айлық есеп көрсеткіші мөлшерінде айыппұл салынады. У нас в этой системе отображается, что данный владелец животного относится к социально уязвимым слоям населения. Чиптеу үшін ветеринарлық клиникаға жүгінген жөн, онда жануарға инъекция жасалады. Ол үй жануары жоғалған немесе қашып кеткен жағдайда оңай табуға мүмкіндік береді. Процедура чипирования проходит очень легко. Чиптеу процедурасы өте оңай. Бұл кішкентай чип түріндегі ауыртпалықсыз инъекция. Кішкентай күріш дәні ретінде терасына енгізіледі, ал құрамында сәйкестендіру нөмірі болады. Идентификационный номер. Чиптелгеннен кейін жануар иесіне ветеринарлық күтел құжат беріледі. Онда жануардың 15 таңбалы сәйкестендіру коды, ол туралы ақпарат, сондай-ақ иесінің байланыс деректері және медициналық тарих сияқты негізгі ақпарат көрсетіледі. Ахмаржан Қалымбек, Валентина Леонова, медет Карымайбек Азиз, ертіс ақпарат.